Алматыда Құрбан айтқа құрбандық шалу рәсімін жасау үшін 13 орын бөлінді. Қаланың бас имамы 9 мен 11 шілде аралығында өтетін мейрам шахардың 53 мешітінде тойланатынын айтты. Сонымен қатар онлайн форматта да құрбандық шалуға жағдай жасалғанын сөз етті. Ол үшін арнайы www.qurban2022.kz сайт әзірленген. Ал құрбандық етін алуға ниетті мұқтаж отбасылар аталмыш портал арқылы өтініш қалдыра алады. Алматы қаласында Құрбан айт мерекесін жоғары деңгейде атап өту үшін арнайы жоспар әзірлеп бекіттік. Алматы қаласындағы 53 мешітте 9-шы шілде күні таңғы сағат 6:30-да мерекелік айт намазы оқылады. Айтулы мерекенің басты ғибадаты құрбандық шалу рәсіміне мұсылман жұртшылығы осы айт намазын оқығаннан кейін барып кіріседі. Айта кетей, құрбандық шалу орындары мен мешіттерде қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету үшін ветеринарлық қызмет пен санитарлық эпидемиологиялық бақылау органдары қызметкерлерінің кезекшілігі ұйымдастырылмақ. Осыған орай мамандар коронавирустың таралуын тоқтату үшін мерекені отбасылық шеңберде ғана тойлап, жаппай шаралар өткізбеуге шақырды. Коронавирус инфекциясының таралуын болдырмау үшін құрбандық шалу орындарында және мешіттерде бетперде тағу ұсынылады. Құрбандық малын ветеринарлық ұйымдардың сараптама рұқсаты берілген пункттерде ғана шалуға рұқсат етіледі.